Американың атақты жүлдесі қоқыстан табылды. Нью-Йорктың 40 жастағы тұрғыны серуендеп жүріп қоқыста жатқан алтын мүсінді тауып алады. Түкке тұрғысыз зат шығар деп ойлаған ол белгісіз олжаны үйінен ала келген. Бірнеше аптадан кейін Эмми сыйлығын тапсыру салтанатын теледидардан көріп отырғанда Исмаил Секи қоқыста жатқан түкке тұрғысыз заттың беделді сыйлықтың алтын жүлдесі екенін түсінген. Енді ол алтын мүсіннің иесін тауып оған қайтармақшы. Жалпы Эмми сыйлығының иегерлері алтын жүлдені сатуға құқы жоқ. Үйде сақтағысы келмегендер оны ақыштың телевизиялық өнер және ғылым академиясына қайтаруға міндетті.